Үйіңізге яқшылық бағалы қараушылар, эфирде қараша шеркеш өкімет телерадиокомпаниядың оғай бөлігі. Береміз соң қабарларды. Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов Машук форумының қатынасушылары манрасты. Икун халқы ауылының маданият үйі яңғыртылған. Еркен шахар поселогының орта мектебі оқу елға азыр ме? Түнеулерді архизді Ноғай ел федералық маданият автономиясының басшылығының елі созды. Оның ақында Алимат Матакаева автономиядың басшысының орынбасары Магомед Сангрибаев пан хабарласты. Магомед Дайрович, мне түнеулерді архиз поселогында икон амалама озды. Онда сөйлік заманда бізді Ноғай ел федералық культуралық автономиясының правлениесінің нелері, ағзалары дегенде. Сонда расы біргесек сұраулар көтердіңіз, затлар көтерілділерді, кімлер бар еді онда, қади тамамлар соқтыңызды, затқа келдіңізді. Салған сұрауыңа айтқым келеді, бізім Ноғай Россиядың Милет Мадинат федеральная структура автономии назвар, со автономиян он болды архизда алюрды импансионата жиенымыз. Югар советымыздың со жиены манесы етілгені кеген заман етпеге отчет пермеге Өлін дүргенге көтіре саулай састағын. Біз сорғылардан басқа сорғылар салып, неге мәдені бізім автономияға, членства кірістіп, яңға етілген культурный автономиялар северді, Новый Уренгойдан и Норильскте. Федералык, Ноғайлардың федералык маданият автономиясы құрылғаны 5 жыл болды, сулып бар. Соғы көре, бұл автономия бізге, халқымызға, милетімізге не зат береді соңықтан айтсаңыз екен? Зат береді. Ол бізім, как раз бізім милетке етілген зат. Біз шашылғамыз саулай дняға. И бізде бір бас болма керек, иконымыз сол саулай организацияларым, саулай сол нелеріміз арбір ауылда, арбір ерде болған нелер бір мұратпан яшағандай, еткенде. Озған емады Қараша Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов Машук форумының қатынасушылары манрасты толсын жалды да сюжетте. Қараша Шеркеш Республикасының гәсе ауқасы бұл Машук форумының бірінші дережесінде Керу Кавказдың регионларының ішінде грант алушылар бойынша алдышылардың бірісі болып танылды. Түні өнерді бұй яс, адемлер республикамыздың тамадасынан маслағатларды алдылар. Мы в этом году чуть в ином формате с вами встречаемся, к сожалению, но я абсолютно уверен, что вы поддержите тот ритм, который с первого года был задан участниками форума «Машук» из Карачаева-Черкесии, то есть вами, вашими предшественниками. Уверен, что вы станете победителями, и мы обязательно с вами встретимся только уже вот так воочию. Әдеттегінші яс әдемлердің проектлері туризмді өрлендіруге мүртіміздің маданет потенциалын ашықламаға қаратылған еді. Бірінші семинада көрсетілген 7 проект йоғары белгілерге тиесілі болдылар. Видеоконференция кевінде яс әдемлер өз ойларман бөлістілер регионның башысының маслағатларды да тыңнадылар. Мы за последнее время создали в наших образовательных учреждениях там полицейский класс, класс спасателей там или еще что-то. А здесь, когда студенты будут приходить, и там рассказывать детям. Это одна сторона, хорошо. Но здесь я еще думаю, что хорошая идея, мы могли бы туда приглашать еще и действующих врачей, которые будут рассказывать о всех сложностях, перипетиях, о ночных дежурствах. Еске салсақ, 11-ші Машук форумы онлайн кевіне көшірілген. Алимат Матакаева, Руслан Джукаев, Расул Бердиев. Соңғы хабарлар.
Бергеннің қолы құрмас. Дегенше, коронавирус пандемия қастасы юртымызды билеген заманда сауаплық ету көплердің яшауларының аялығысыз кесегі болды. Сол айларда Еркен Шағар поселогының аграр-технологиялық колледжінің басшысы Азамат Матакаев қиын әлге шыраған 20 айелді тамақландыруды өз мойнына алған. Пандемия, коронавирус, COVID-19 деген вирус ақында айтқанда, бары районлардай болып, бізім районның адамларда қиын әлге түсті. Сондай әлде, сіз айтпады намаз сөйле, ама мен бергім келеді сұрауды, сіздің қолыңыздан не келді, сіз не еттіңізді, мені халықты ямағатты сол заттан сақылар үшін? Мен үшін айттың, сен бір айтағым, Мене сізін кейініңізбен пользоваться етіп, сау осын біз мұрашылар. Яс қызлар, скорый помощта құлы өткен біз мұрашыларымыз, мұрашыларымыз, фельдшерлеріміз, скорый помощта құлы өткен ясларымыз, кеші күндіз деп қарамай, арғамыз деп қарамай, ас біз деп қарамай, районның бір күн тоқтамай, бір сәт тоқтамай қарап, құры солардың күшімен біздің районында біраз-біраз басқалардан әсе, біз со қаза біраз еңілгетті. Сонымен құтылға еттеп тілейміз, әнтті бір зат болақ деп айтадылар. Ең бірінші айтағым, басқа айт айталақ тұрмаң, құры біздің со біздің бұрашыларға көтересіне Артур Сауосын, Белялович, главный бұрашылары, әртелі кешілі, 5 сәт тез бәнт етсем де құлықтаман, кешті зімді құлықтаман. Құлық өткен фельдшерлерді, бригадаларды, скорый помощты өзім көретанем, олар мен, деп ойланаманда, даш тоқтанды болмасылар. Құрғыс өткен құрыс олардың күшімен, мұна біреу мараз, біздің Ноғай районында біраз еңілгетті деп айтпа болақпан, сомын тоқта еттеп тілеймен, Алладан басқа кере болмасын деп. Бізге бір хабарлар келді, сіз сол ең қиынлы заманда, тағы да бір 20 адамды өз мойныңызға алып, асыраға істеп ескемен. Үшін мес өзі? Онды еттік әше, сау осынар олар. Дауырмадылар, сау көтіресті. Оны еткемсе. Сау болды. Шілі айының ақырында озған ел Еркен Шағар поселогының орта мектебінің мекан төвесіне де зарар тидірген еді. Ама қысқа болжалдың арасында таванды МТВ-ді яңғырту ісілер бітірілгенлер. Оқу мектептің коллективі түрлі амаллар тауып, ремонт еткенлер оқу отанды игі кебіне келтірер үшін оның үргелеріні яңғы сыр яғып яңғыртқанлар. Мектеп башысының айтуынша балалар яңғы оқу елінде таза, ярық, ярасықлы бөлмелерге кіргістер үшін мектептің коллективі М-район администрациясы бары күшін салған. К сожалению, на блоке шестилеток... Өкінішке қатты ел бізім мектепке де зарарын тидірмей қалмады. Ама сонда әлде Ноғай район администрациясы сол сәт әлді түзетуге кірісті. За несколько последних лет их выделили наконец-то. Но нам этого хватило на то, чтобы мы кровлю восстановили полностью на шестилетках. То есть теперь мы можем там спокойно заниматься. Мы... Заканчиваем покраску школы, побелку уже провели, проштукатурили, что было необходимо. Сейчас готовим еще один кабинет для нулевичков, потому что набрали нечаянно больше, чем планировали. Можно сказать, что готовность школы 90%. Я думаю, что к понедельнику мы закончим и будем рады приветствовать наших детей. Еще хочется сказать большое спасибо главе нашего поселка, который все это время был с нами и нас очень хорошо поддерживал. Сөйлі болса бағалық қараушылар бүгінгі күн әлі ақында қысқа білдіру. Бұн сәрі тамыз айының 14-інде Черкес қаласында күн аралас бұлытлы, ама көбісінші күн ашық. Кері күн батареяқтан икон болман елемік. Кеше 11-13 градус, күндіз 21-23-ке дейін елінайы. Ноғай районда күн аралас бұлытлы, кеше ауа 12-14-ке дейін, күндіз ауа елулығы 24-25 градус. Россия Федерациясының 2013-2020 елларда маданият әм туризмді өрлендіру өкіметлік программасының қалавында Иконхал қауылының маданият үйінде капиталлық ремонт парады толық хабар алдыда сюжетте.
Биылғы йылда республикамыздың алты ауылының маданият үйлерінде капиталлық ремонт-құлықлар етілініклер. Олардың ішіне Иконхақ ауылының маданият үйі де кіреді. Сөйлек заманда мұнда ремонт-құлықлар барадылар. Бізім клуб Саулай заманларда да өзін айттырып тұрған, бірінші клуб болып тұрған. О, Саулай сүйініш бізім халқымызға, Ноғай халқымызға. Сөйлі тағы да бек икон сүйініш кеген клубымыз яңырса, тағы да бек балаларымызға келмеге, ерламаға, ойнамаға ару ер болады деп санайман. Алла беріп етілсе, со ярқырап, ер асық болып, бұлай да клубымыз тұрақ деп санайман. Со 300 адамға Саулай отырғышы да, табаны да, ері де, іргесі де, есіклері де. Онымен бірге керек бізге Саулай балаларға техника, міне, ерламаға, караокеі да, аппаратурасы да, Саулай затта яңғырып керек. Иконхалықтың өнерші коллективтері өз атларын республикадың түрлі сахналарында айттырып келеділер. Олар аушыларының өктемлері боладылар. Ендіден алып, оларда игімеканда үйренулерін озармаға амал болақ. Бізде үш коллектив бар. Айттырылған о, самы икон коллектив, о, Алтынай 30 жыл. Онан соң менің алтын шашым 11 жыл. Онан соң яңы түзілген біздің ансамбліміз Жұлдыз. Үш коллективте өздерінің республикада айттырғандар. Ару-ару концертлерде қатынасу өтеділер. Сау болсын біздің администрация сельского поселения. Вот Динара Якубовна, ол бек қарледілер. Проект етіп, проекті еткелгендер Министерство культураға, ол өздерінің разылығын беріп, сау осынар, со программа бізді кіріскенлеріне. Бұл үсілі Россия Федерациясының 2013-2020 жылларда маданият әм туризмді өрлендіру өкметлік программадың таралтылуының қалыбында әтілінеклер. Алимат Матакаева, Роберт Джигутанов, соңғы хабарлар. Мұна күнлерді өзінің туған күнін замансыз дүниядан тайған халқының алал ұлы Анатолий Аксиев белгілей еді. Сосы сюжетпен біз оны тағы да сіздің есіңізге түсіргіміз келеді. Оста педагог. Қарашай Шеркеш Республикасының білімлендіру әлімі министрінің орынбасары Анатолий Аксиевтің ялынлы үрегі соғуын тоқтатты. Икон аврайлы, оқымыслы, терен білімлі Анатолий Захарович атын істі айттырған. Сау яшауын бұ инсан педагогика әм үлмәске бағысылыған. Ставрополь қаласының өкімет педагогикалық институтын бітіріп келген Яс өзінің туған ауылының мектебінде оқытушы болып сілеген. Яс специалистке балалармен ісілеу бек қызықлы еді. Ама білімін арбатында да өстіруге ұмтылған Аксиев Ставропольдің политехникалық институтының Черкесіктегі филиалының математика кафедрасына ассистент болып ісілеп басылайды. Ене сол елларда ол өзінің білімінің жетіспейтінін аңлайды. Сөйлеу жоғары оқу отанларға терең білімлі ясау қа келеді. Ем олардың берген сұрауларына яуаплар үшін оқытушыға беркем терен білім керек деген оймайт, ол Қырғызстанның өкіметлік университетіне үйол алады. Университеттің лабораториясында яуаплық құлықшы болып сілей тұрғалай Аксиев диссертация язады. Елбетте күндіз құлық еткен ясқа кеше білімін өстеру еңіл туыл еді. Ама өз ниетіне алалық, шыдамлық, ұйқысыз кешелер Анатолийді өз мұратына юқлаттылар. Диссертациясын етімісілі яқылап, ол физика, математикалық үлімлерінің кандидаты деген әлімлік дәрежеге тиісілетілген. Пандемияман байланыста бізім қыралда әм республикада бір ерге көлем адем болып топласып озғарлатаған амаламалар әм байрамлар қойылып тұры. Сонда елден оғай районның маданият бөлігі қалай әрекетлейтен ақында Рабиат Кокаван берунде. Коронавирус маразының кең яйылуы қайсы тармақтың да құлықшысының әрекетіне өз түрленісілерін кіргісті. Сондай әлде құлықты тоқтаусыз бардыру мұратта маданият құлықшылары яңы кепте сілейділер. Сөз үшін байрамлар ярытушылық амалламалар естелікілі күнлерді белгілеу онлайн кепке көшірілген. Бірінші күнлерде әлбетте қиын ауыр да болды, ама бүгінгі күнде өз сайтымызда түрлі пабликлерді сілеу бізім құлығымыздың айрылғысыз кесегі болды, дейділер маданият бөліктің қызлары. Пандемиямен байланыста районның маданият отделінде байрамлар, концертлер, түрлі амалмалар қойылып тұры. Өзіңіз білесіз, коронавирус маразы біреуді де аямайды, иконды да кішкейді де. Соның үшін бір аз шыдамаға керекпіз, өзімізді сақламаға керекпіз. А байрамлар міллет тойлар алдыда енте көп боларлар. Культурамен районымызды өрлендіру мен байланыслы көп мұратлар бар.
тезден олар яшауға энерді білемін. Рабет Кокова, Руслан Харченко, соң хабарлар, Ноғай районна. Балы қараушылар, білдіру бөлігі осы өз құлығын бұттырды. Тек экрандарының алдынан кетпеге асықпаңыз, Ноғай бөлігі өз берулерін бардырайық. Мен болсам сізден келей күйма деймам аласамын, яқшылықпан қалыңыз.